Шардара ауданының әкімі Қамытбек Айтөреев аз қамтамасыз етілген мүмкіндігі шектеулі азаматтардың басын қосып ауызашар өткізді. Тұран мейрамханасында өткен іс-шараға зиялы қауым өкілдері қатысып, жүрекжарды жылы лебіздерін білдірді. Жалпы Шардара ауданында 2500-ға жуық кемтар тумасынан мүгедек азамат бар. Ауызашарға 200-ге жуық ауыз бекіткен жамағат қатысты. Олар дәм-тұздан ауыз тиіп, Құран бағышталған соң ақындардың өлең термелерін тыңдады, құлақ құрыштарын қандырды. Мешіт имамы діни уағыз айтты. Облыс бойынша имандылық ошақтарына қамқорлық көрсетіп жүрген облыс басшысына жамағат атынан разылығын жеткізіп, жаратушыдан шарапат тіледі. Шардара тұрғындарына арналған кеш қасиетті Құран аяттарын нақышына келтіріп айтумен айшықталды. Рамазан айы құтты болсын, ораза қабыл болсын. Осы айға тілеп атқан тілектеріміздің бәрі қабыл болып, ендігі Рамазан айына төрт басымыз түгел, аман есен, үлкен со алға қойған мақсаттардың бәрі орындалып деп, осы жерде қуанып, мақтанып отыратын жағдайда кездесейік. Отбасы шектеулі жағдай төмен жағынан келдім. Әрі мүгедек елге қолынан келген көмегін істеп жатыр ғой. Ниеттері қабыл болып, өмірімізді ақтасын.